Таза Қазақстан республикалық акциясы Алматы облысында да жалғасып жатыр. Науқан аясында өтіп жатқан киелі мекен апталығында өңірдегі тарихи мәдени орындар тазаланбақ. Күні кеше Жамбыл ауданының құрметті азаматтары, жазушылар одағының мүшелері мен аудандық мәслихат депутаттары тұрғындармен бірлесе ауқымды жұмыс атқарды. Оның аясында мәдени және киелі жерлерде 60-тан астам ағаш отырғызылып, ескерткіштердің аймағы абаттандырылды. Ақындар мен батырлар ел атанған қасиетті Жамбыл ауданында мәдени киелі жер аз емес. Ал оларды таза ұстау ата-баба мұрасын сақтауға елеулі үлес қосу дейді шараға қатысушылар. Олар кеше таңбалы мемлекеттік тарихи мәдени және табиғи қорық музей аумағында тазалық жұмыстарын жүргізді. Науқанға үлес қосушылар жәдігердің маңына 30-дан астам көшет отырғызып, жасыл желекті көбейтті. Бүгінгі таңда осы тарихи ескерткіштер аумағында көгалдандыру мақсатында жасыл ел бағдарламасы аясында мына көптеген ағаш отырғызып жатыр, тазалық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұның өзі тарихи мұрамызды сақтап қорғаудың бірде бір нысаны болып есептеледі. Алдағы уақытта халыққа насихат ету, болашақ ұрпаққа сол қалпында жеткізудің бірде бір нысан ретінде бұл болашақ ұрпаққа үлкен үлгі болып қалмақ. Республика бойынша жарияланған тазалық акциясы бірнеше кезеңге бөлінген, ал кешеден бері ел аумағында киелі мекен апталығы жалауын көтерді. Ауданымыздың аумағында үлкен акция жүріп атыр. Президентіміздің тапсырмасына сәйкес бүткіл Қазақстан аумағында қазір сенбіліктер ұйымдастырылып атыр. Күнбе-күн осы таза Қазақстан акциясының аясында үлкен шаралар жоспары бекітілді бізде. Сол кестеге сәйкес жұмыс істеп келе жатырмыз. Енді негізгі мақсаты өзіміздің елімізді аумағын тазартып қалу. Отырғызылған көшеттерді мекеме қызметкерлері күтіп баптайтын болады. Науқанға қатысушылар өсімдіктер тамыр жайып, жасыл аймақ көркейе түседі деген ниет білдірді. Гүлмарал Изатқызы, Айдана Нұра, Шақсылық тілеп берген Алматы телеарнасы, Алматы облысы.